Ақштыңы Техас штатында Гальвинстон қаласынан бірнеше шақырым жерде 640 тоннаға жуық мұнай суға ағып кетті. Естеріңізге сала кетейік, кеше күндіз құрғақ жүк таситын кемемен 3,5 тонна мұнай тиеген баржа соқтығысып апатқа ұшыраған болатын. Төтенше оқиғадан 2 адам жарақат алған. Апаттың себебі әзірге белгісіз. Шығанақты тазалау жұмыстарына 380 адам қатысуда. Қазір төгілген мұнай судан бөлініп алынған. Тазалау жұмыстары жалғасып жатыр. Апатқа ұшыраған кемеге жауапты компания барлық шығындарды өтейтін мәлімдеген. Бірақ экологтар Мексика шығанағында орналасқан бірнеше табиғат қорықтарына зақым келгенін айтады.